Барселона үшін бұл жай ғана трансферлік жаз емес. Бұл команданы түбегейлі жаңарту кезеңі. Клуб Ханс Дитер Фликтің жаңа жобасында бұрынғыдай маңызды рөл атқармайтын футболшылармен қоштаса бастады. Марк-Андре тер Штеген клубтан кетуі мүмкін. Марк Касадо сатылымға шығарылды. Ал Роберт Левандовскийдің Барселонадағы дәуірі аяқталуға жақын. Осы уақытта шабуылшылар нарығындағы жағдай барған сайын күрделеніп келеді. Гарри Кейнді алу мүмкіндігі күн сайын азайып барады. Ал Аслани болса Дортмундтың Боруссиясына ауысуға жақын. Осындай жағдайда Хулиан Альварес тағы да Барселонаның басты трансферлік мақсатына айналды, яғни каталониялық клуб енді жай ғана құрамын күшейтіп жатқан жоқ. Олар бірнеше маңызды ойыншымен қоштасып, мүлде жаңа команданы қалыптастыруға кірісті. Ендеше, бәрін ретімен талдап шығайық. Алдымен Марк-Андре тер Штеген жайлы. Неміс қақпашысының Барселонадан кетуі бұрынғыдан да жақындай түсті. Қазіргі таңда оның басты үміткері Амстердамның Аякс клубы. Марка басылымының мәліметінше, екі клуб 2026-2027 жылғы маусымға арналған жалға беру келісімі бойынша келіссөз жүргізіп жатыр. Аякс жаңа негізгі қақпашы іздеуде. Ал команданың бас бапкері болып Мичел тағайындалғаннан кейін бұл трансферге деген қызығушылық қайта артты. Айта кету керек, Мичел өткен маусымда да тер Штегенмен жұмыс істегісі келген. Ол кезде қақпашы Жиронаға жалға ауысуы мүмкін еді. Бірақ ауыр жарақатына байланысты бұл жоспар жүзеге аспады. Енді испан маманы тер Штегенді өз командасына Аяксқа алып келгісі келеді. Фабрицио Романоның хабарлауынша, тер Штегеннің өзі де бұл трансферге қарсы емес. Қазіргі уақытта келіссөздер тек клубтар арасында ғана емес, ойыншы тарапымен де жүргізіліп жатыр. Мичел мен Аякстың спорттық директоры Жорди Кройф неміс қақпашысын команданың негізгі бірінші нөмірі ретінде көргісі келеді. Алайда бұл мәміледегі ең үлкен мәселе ойыншының жалақысы. Тер Штеген өте жоғары жалақы алады. Сондықтан Аякс оның келісімшартын толық көлемде қаржыландыра алмайды. Ақпараттарға сәйкес, голландиялық клуб оның жалақысының небәрі 10-15% ғана төлеуге дайын. Бұл дегеніміз, тер Штеген Амстердамда ойнаса да, оның жалақысының негізгі бөлігін Барселона өтеуге мәжбүр болады. Кейбір деректер бойынша, каталониялық клубтың мойнында маусымына шамамен 15 миллион еуро көлеміндегі шығын қалуы мүмкін. Әрине, бұл Барселона үшін аса тиімді емес. Бірақ клуб мұндай жалақыны толық көтеруге дайын басқа команда табу өте қиын екенін жақсы түсінеді. Тер Штегеннің жасы, жоғары жалақысы және соңғы жылдардағы жарақаттары оның трансферлік нарықтағы сұранысын айтарлықтай төмендетіп жіберді. Соған қарамастан, оның кетуінің логикасы анық, өйткені қақпашылар арасындағы бәсекелестік өзгеріп үлгерді. Жоан Гарсия негізгі қақпашы атанды. Ал Войцех Щенсны екінші нөмір ретінде қарастырылып отыр. Осының нәтижесінде тер Штеген бұрынғы негізгі мәртебесінен айырылды. Сол себепті Барселона жалақы қорын азайтып, бұл мәселені мүмкіндігінше тезірек шешуге тырысып жатыр. Бұл клубқа жаңа маусымды жоспарлауды да жеңілдетеді. Екінші маңызды жаңалық Марк Касадоның болашағы. Жас жартылай қорғаушы да осы жазда Барселонадан кетуі мүмкін. Спорт басылымының мәліметінше, түркиялық Бешикташ Касадоға қызығушылық танытып отыр. Клуб ойыншының агенті Жорже Мендешпен байланысып, трансфердің мүмкіндігін талқылай бастаған. Барселонаның ұстанымы нақты. Каталониялықтар ойыншыны тек толыққанды трансфер арқылы сатуға дайын және кемінде 20 миллион еуро алғысы келеді. Бұл мәміле клуб үшін қаржылық жағынан өте маңызды. Себебі Касадо Ла Масияның түлегі. Сондықтан оның сатылымынан түскен қаражат толықтай таза пайда ретінде есептеледі. Марк Касадоның өзі де клубтан кетуге қарсы емес. Ол Барселонаның жартылай қорғау шебінде бәсекелестік өте жоғары екенін жақсы түсінеді. Сондықтан Ханс Дитер Фликтің жоспарында оның ойын уақыты бұрынғыдан азая түскен. Қазіргі таңда Касадо үшін ең маңыздысы тұрақты түрде алаңға шығатын команда табу және футболшы ретінде дамуын жалғастыру. Бұған дейін оны Милан және Сауд Арабиясының бірнеше клубымен байланыстырған болатын. Алайда саудиялық нұсқа қаржылық жағынан тартымды болғанымен, спорттық тұрғыдан ойыншыны қызықтырмайды. Касадо Еуропада қалып, жоғары деңгейдегі чемпионатта өнер көрсетуді қалайды. Осы тұрғыда Бешикташ оған жақсы мүмкіндік ұсына алады. Түрік клубы тұрақты ойын тәжірибесін, негізгі құрамдағы орынды және Еуропа лигасының іріктеу кезеңіне қатысу мүмкіндігін беруге дайын дегенмен, Стамбулдық клуб енді ойыншыны бұл қадам оның мансабы үшін дұрыс таңдау екеніне сендіруі керек. Ал Милан нұсқасына келсек, ол Барселона үшін онша тиімді емес.
Себебі италиялық клуб ойыншыны сатып алу құқығымен жалға алғысы келеді, бірақ каталониялықтардың қазіргі мақсаты кейінге қалдырылған келісім емес, бірден толыққанды трансфер жасау. Сондықтан Барселона Касадоның трансферін маусым алдындағы дайындық басталғанға дейін аяқтап, әрі қаржы тауып, әрі құрамдағы орнын босатуды көздеп отыр. Енді Роберт Левандовскийдің жағдайына тоқталайық. 4 маусым бойы Барселона сапында өнер көрсеткен поляк шабуылшысы клубпен қоштасуға өте жақын. Фабрицио Романоның мәліметінше, америкалық Чикаго Файр клубына ауысу келісімі соңғы кезеңге жеткен. Жақын күндері Левандовский жаңа келісімшартқа қол қоюы мүмкін. Бұл Барселона үшін тұтас бір дәуірдің аяқталуы деуге болады. Роберт клубқа 2022 жылы келіп, қиын кезеңде команданың көшбасшысына айналды. Осы уақыт ішінде ол 193 матчта 120 гол соғып, Барселонамен бірге Испания чемпионатын 3 рет жеңіп алды. Оның клубпен келісімшарты ресми түрде 30 маусымда аяқталды. Басшылық жаңа келісім ұсынбады. Соңғы айларда Барселонаның жаңа шабуыл шебін Левандовскийсіз құратыны белгілі болған еді. Ал спорт директоры Деку жаңа орталық шабуылшы іздеуге кірісті. Енді Левандовский мансабын ақш-тың мал чемпионатында жалғастыруға дайын. Испания, Польша және Германия басылымдарының хабарлауынша, Чикаго Файр оны көндіру үшін бар күшін салған. Клуб Левандовскийді арнайы шақырып қаланы, жаттығу базасын және болашақ жобасын таныстырған. Сонымен қатар өте жоғары жалақы ұсынылған. Поляк журналисі әрі Левандовскийдің өмірбаянын жазған Себастьян Сташевскийдің айтуынша, клуб тіпті ойыншыны жеке ұшақпен алдырып, әуежайдан қалаға дейінгі жол бойына арнайы құттықтау баннерлерін орналастырған. Ең қызығы, ұсынылған келісімшарт бойынша Мылз лигасында Лионель Мессиден кейінгі ең жоғары жалақы алатын футболшы дәл Левандовский болуы мүмкін. Бұл ұсыныс тәжірибелі шабуылшыға үлкен әсер қалдырған. Тағы бір маңызды фактор – Чикаго қаласында поляк диаспорасының көп болуы. Бұл да Роберттің шешіміне ықпал етуі мүмкін. Әрине, басқа ұсыныстар да болған. Оған Сауд Арабиясының клубтары қызығушылық танытты. Сонымен қатар Порту мен Ювентус тарапынан да байланыс болған. Алайда Левандовский Португалия чемпионатына ауысуды қаламады және Италияда да ойнауға қызығушылық танытпады. Ал енді ең қызығы Барселонаның жаңа шабуылшы іздеуі. Бұған дейін клуб Гарри Кейннің өкілдерімен байланысып, оның Камп Ноуға келу мүмкіндігін зерттеген болатын. Алайда соңғы мәліметтерге сәйкес, ағылшын шабуылшысының айналасы Барселонаға нақты жауап берген. Кейн өзін Баварияда өте жайлы сезінеді. Оның отбасы Мюнхендегі өмірге толық бейімделген, ал ойыншының өзі клубтан кетуді мүлде ойламайды. Рас, оның келісімшарты әлі ұзартылған жоқ. Бірақ жаңа келісім жақын апталарда рәсімделуі мүмкін деген ақпарат бар. Осылайша Гарри Кейннің Барселонаға ауысу мүмкіндігі барған сайын азайып келеді. Бұл Деку үшін үлкен мәселе. Себебі Кейн Левандовскийдің орнына келетін ең мықты үміткерлердің бірі саналған. Ол командаға бірден гол, тәжірибе және көшбасшылық қасиет әкеле алар еді. Тағы бір қызық есім – Аслани, жас шабуылшы бірнеше рет Барселонаға деген жанкүйерлігін жасырмаған. Тіпті әлеуметтік желіде клубтың 2008-2009 жылға тарихи жейдесін киіп түскен суретін жариялап, бала күнгі арманы Барселонада ойнау екенін айтқан болатын. Бірақ соңғы ақпараттарға қарағанда, оның болашағы Каталонияда емес, Дортмундтың Боруссиясы ойыншыны шамамен 30 миллион еуроға сатып алуға өте жақын. Яғни қазіргі жағдай мынадай. Гарри Кейн Баварияда қалуы мүмкін. Аслани Боруссияға ауысуға жақын. Ал Барселона Левандовскийдің орнына лайықты шабуылшы іздеуді жалғастырып жатыр. Қазіргі таңда басты мақсат Хулиан Альварес, алайда Атлетико Мадридпен келіссөз жүргізу өте қиын болады. Сондықтан Деку бір ғана ойыншыға сеніп отырмай, бірнеше балама нұсқаны қатар қарастыруға мәжбүр. Өйткені шабуылшылар трансферлік нарығы күн сайын қыза түсуде. Ал сіз қалай ойлайсыз? Барселона Хулиан Альваресті алу үшін соңына дейін күресуі керек пе? Әлде клубқа қол жетімдірек басқа жоспарға көшкен дұрыс па? Пікіріңізді міндетті түрде комментарийде жазыңыз. Егер бұл видео ұнаса, лайк басып, арнаға жазылып, қоңырау белгісін қосуды ұмытпаңыз. Сонда Барселона туралы ең маңызды соңғы жаңалықтарды бірінші болып көретін боласыз.